Қайырлы күн. ТДК 42 арнасының эфирінде күндізгі ақпараттар қызметі, студияда Еркебұлан Нұрпейісов. Көпшілікті алаңдатқан пияздың бағасы да шарықтап шыға келуі мүмкін деген болжам өкінішке орай шындыққа жанасып отыр. Ауыл шаруашылығы министрі Ербол Қарашөкеевтің айтуынша, пияздың өсуіне сыртқы сұраныс әсер етті. Ал премьер-министр Әлихан Смайлов бұл қымбатшылыққа әкімдерді кінәлады. Үкімет басшысы әкімдерге алдын ала келісімшарт жасауға тапсырма берілген болатын, бірақ олар бірнеше рет пияз жеткілікті деп айтқан деп сынады. Әлеуметтік желі қолданушылары пияз бағасының 2 есе өскенін жарыса жазуда. Ең қымбат пияз Павлодарда келесі 500 теңгеден сатылып жатқан көрінеді. Азық түлік түрінің қымбаттамағаны жоқ. Өзімізде өнімі артып жетілетін пияздың өзі шарықтап шыға келді. Көршілес Ресей мен Өзбекстанда пияз тапшылығы орын алып, қазақстандық өнімге сұраныс өсті. Әрине, өндіруші жоғары бағамен өнімін экспорттауға мүдделі. Бұл ел ішіндегі пияз бағасына кері әсерін тигізбеу үшін үкімет пиязды сыртқа тасымалдауға шектеу қойған болатын, бірақ соның өзі нәтиже бермей отыр. Үкімет отырысында премьер-министр пияз бағасының қымбаттауына әкімдерді кінәлады. Мәселен, өңірлерге пияз бойынша келісімшарт жасау тапсырылды. Әкімдер өнім көлемі жеткілікті деп бірнеше рет бізге баяндады. Онда пияз неден қазір қымбаттап келеді? Біздің елімізде пияз көп өседі. Алайда бағаны төмендету үшін пияз экспортына тыйым салып, шұғыл шаралар қабылдауға мәжбүр болдық. Тағы да қайталап айтамын, азық-түлік өнімдеріне бағаны тұрақтандыру үкімет пен жергілікті атқарушы органдардың аса маңызды негізгі міндеті. Жұмысқа немқұрайлы қарау орын алса, және нәтиже болмаса, тиісті шешімдер қабылданады. Ал ауыл шаруашылық министрі болса, бүгінде Жамбыл облысында 100 мың тонна пияз қоры бар. Бұл келесі егіс маусымына дейін жеткілікті. Қазір көтерме баға 150 теңгеден 230 теңге арасында ауытқуда. Бұл құбылыс логистикамен байланысты. Жақын арада мәселе реттеледі. Елімізде пияз бар. Статистикаға сүйенсек, ақпанның басында Астанада пияздың келісі 190-210 теңге болды деп ақталды. Қарашөкеев алдағы 2 айда баға тұрақталады деп сендірді. Біздің ішкі нарықта 150, 160, 120 теңге болып тұрған пиязға келіп 300-250 теңгеден алам десең, әрине шаруашылық өзінің шығыны бар, соны сыртқа экспорттауға ынталады. Биылғы жылды алатын болатын болсақ, статистика мәлімет бойынша былтырғы жыл, 22-ші жыл 800 мың тоннадай пияз шығарылған екен. Қазір дер кезінде біз уақытылы шектеу қойып отырық, пияздың бағасы тұрақтанады. Оған сенімдіміз. Қарашөкеевтің мәліметінше, өткен жылы 1,5 миллион тонна пияз өндірілсе, оның 1 миллион 100 мыңы тек Жамбыл облысына тиесілі. Өз кезегінде үкімет басшысы Смайлов әкімдер мен министрлерге биыл инфляцияның деңгейін 9,5%-дан асырмау қажеттігін жіті тапсырды. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ильясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Қазақстанда саудадағы техникалық кедергілер мәселелері бойынша колл орталық іске қосылды. Ал отандық экспорттаушыларды ақпаратты қолдау үшін Еуропа, Азия және Араб елдерінің бірқатар елдеріне 500 өнім түрі бойынша өнімді экспорттау алгоритмдері зерделенді. Бұл ретте сауда және өнім сапасы саласында көптеген заңбұзушылықтар анықталды. Құс еті мен оны өндіруге қатысты жаңа техникалық тәртіп өз күшіне енді. Регламентке сәйкес құс етін сумен толтыруға тағамдық қоспаларды, оның ішінде фосфаттарды, консерванттарды және дәмді күшейткіштерді енгізуге де тыйым салынған. Жібіткеннен кейін өнімнен бөлінетін ылғалдың нормасы 4%-дан аспауы керек. Сондай-ақ жоғары кернеулер және алкоголь өнімдеріне арналған техрегламент бекітілді. Өткен жылы 2156 тексеру жұмысы жүргізілген. По результатам этих проверок выявлено нарушение. Тексеру нәтижелері бойынша 1459 жағдайда бұзушылықтар анықталды. Бұл 68%-ді құрайды. Бұзушылықтарды жоюға 163 ұйғарым берілді. Және жалпы сомасы 172,8 миллион теңгеге 202 қаулы шығара отырып, әкімшілік істер қозғалды. Бұл 2021 жылғы көрсеткіштен 2 есе артық. Талап бұзушылықтар әр өңірде түрлі сала бойынша анықталып отыр. 102 медицинских учреждениях. Өңірлер бойынша 102 медициналық мекемеде 4643 тексерілмеген өлшеу құралы анықталды. Тексерілмеген құрылғылардың ішінде пациенттердің өмірі мен денсаулығына тікелей байланысты құралдар бар. Бұл УЗИ аппараттары, өкпені жасанды желдету, дефибрилляторлар, пациенттің мониторлары, ұрық мониторлары, спирометрлер. Өткен жылдары халық пен бизнеске ұлттық стандарттарға тегін қол жеткізу қамтамасыз етілді. Бизнесті қолдауға бағытталған шара өз жемісін берді. Благодаря данному решению нашему бизнесу. Осы шешімнің арқасында бизнеске 40 мыңға жуық стандарт алу кезінде көмек көрсетілді. Онда кәсіпкерлер 110 миллион теңгеден астам ақша үнемдеді.
Бұдан басқа, ірі бизнестің сұрауы бойынша халықаралық, өңірлік және шет мемлекеттердің стандарттарын тікелей қолдануға рұқсат етілді. Бұл кәсіпкерлердің шығындарын қысқартуға, өнімнің бәсекеге қабілеттілігін арттыруға және отандық тауар өндірушілерге 8 миллиард теңгеден астам үнемдеуге мүмкіндік берді. 2023 жылы ұлттық стандарттар бекітілді. Биылда жұмыстар атқарыла бермек. Еркебұлан Серікұлы, Гүлнар Омарова, ТТК42 телеарнасы. Парламент мәжілісі мен мәслихаттардың сайлауына ел аузында билік партиясы атанып кеткен аманаттықтарда өз тізімін ұсынды. Аманат партиялық тізіммен мәжіліс депутаттығына 90 үміткерін, бір мандаттық округтер бойынша 29 кандидатын ұсынды. Аманаттың тізімін ақын Ренат Зайытов, экс-министр Асхат Аймағамбетов, журналистер Мақсат Толықбай, Нартай Аралбай, Максим Рожиндер толықтырды. Бүгінде партияның 800 мыңнан аса мүшесі бар. Астанада Аманат партиясының 25-ші съезі өткен еді. Аманат партиясының кезекті съезі алдағы сайлауға ұсынылатын үміткерлер тізімін жасақтауға арналды. Айта кету керек, партияның бұл съезі бұрынғыдай емес, жаңа форматта креативті түрде өтті. Сағатта оқылатын баяндамаларды мемлекет басшысына деген сүйіспеншілігін жарыса айтатындарды бұл жолы көрмедік. Тіпті партияның ақсақалдарына да сөз бұйырмады. Мұнымен билік партиясы жаңа Қазақстан жасап жатқанымызды дәлелдегісі келді ме, кім білсін, сөз жастарға берілді. Қысқа және нұсқа айтылған сөздерден соң басты мәселе сайлауға кімдер түсетіні мәлім болды. Аманат бұл сайлауға қымсынбай парламент мәжілісіне партиялық тізіммен 90 кандидатын ұсынса, бір мандаттылар саны 29 үміткерді құрады. Онсыз да мәжілісте көп орын алып келген аманаттықтар бұл жолда басым дауыс жинау үшін аянатын емес. Енді аманат әрине басымдық танытуға біз жұмыс жасаймыз. Бірақ оның барлығын халық шешет, сайлаушылар шешет, халыққа өзіміздің қажет екенімізді елге сайлаушыларға дәлелдейміз. Барлық партия басты бәсекелес деп аманат есептейді. Аманат басты бәсекелес деп барлық партияларды есептейді. Аманаттықтар бұрынғы Нұр Отанды жоққа шығарып, партияның түбірімен жаңарғанын жарыса айтып жатты. Партия серкесі де осындай пікірде. Өткенімізде сабақ алып, өткеніміз қателіктерімізді мойындауға біздің парасатымыз жетті деген сөзді мен айттым жаңа баяндамамда. Одан артық мен ештеңе айта алмаймын. Сондықтан құлады, құламады деп айтпаймын. Себебі аманат бұл жаңарған, жаңа азаматтар келген, жаңаша өзінің ұстанымы бар. Бүгінде нақты істерге көшкен, ұрандатудан нақты істерге көшкен партия. Айта кету керек, аманаттың тізімін партия төрағасы Ерлан Қошанов бастап, ақын Ринат Зайытов, экс-министр Асхат Аймағамбетов, журналистер Мақсат Толықбай, Нартай Аралбай, Максим Рожиндер толықтырды. Арасында экс-депутаттар да жоқ емес. Биліктің әрекетін ашына сынап жүретін ақын Зайытовтың билік партиясының тізімімен депутаттыққа түсіп жатқаны сұрақ тудырады әрине. Ринат Зайытовты мен 15 жыл бұрын танимын. Бұрыннан бері замандасымыз, сол себептен пікірлестік, біздің ойымызбен, біздің бағдарламамызбен таныса келе ол айтты, мен бұл сөзсіз қосыламын деді. Осы уақытқа дейін бір мандаттық мажоритарлық жүйемен түсемін деп отырған адам едім. Сонан кейін осындай ұсыныс болғаннан кейін бірігіп жұмыс істейік деген ұсыныс болғаннан кейін қазір келдім. Егер Аманат партиясы қажет еді, осындай біздің қатарымызда адам керек дейтін болса, құбағып мен де қуаныштым. Экс-министр қазірде жоғары оқу орнының оқытушысы Асхат Аймағамбетов пен журналист Мақсат Толықбай үшін депутат болу арман ба? Ал Әзілкеш Тұрсынбек Қабатовқа партия неге мандат ұсынбады? Халық үшін жұмыс істеу ол әрқашанда үлкен жауапкершілік. Халық үшін жұмыс істеу ол әрқашанда үлкен мәртебе. Жалпы енді мен әзірге депутаттыққа дайын емеспін. Өзім сахна бар, көрерменім бар. Сондықтан да маған әлі жасым 40-қа келіп жатыр. Өзім жоспарым бойынша ойлайтын 50 жасқа дейін сахнада жүрсем, одан ары қарай көре жатармыз. Ұсынысып жатқанда енді ұсыныстар өте көп түсті. Оның ішінде бірнеше партиядан да округтың мандаттарын да түсіңіз деді мажоритарлық жүйемен. Сондай ақ Аманат партиясы бір мандатты округтен 29 үміткерін ұсынып отыр. Бұл тізімде экс-депутаттар Еділ Жаңбыршин мен Нұртай Сабильяновты көзіміз шалды. Осылайша партия тізімді 75%-ға жаңарттық деп отыр. Еске сала кетейік, сайлаудан соң мәжіліс депутаттарының 70%-ы партиялық тізіммен, 30%-ы бір мандатпен жасақталады. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТТК42 телеарнасы, Астанадан. Маңғыстау облысы полиция департаменті ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес басқармасының қызметкерлері жедел іздестіру іс-шараларын жүргізу барысында ақтаулық тұрғыннан 500 мың теңге ақша бопсалады деген күдікпен 36 жастағы ер адамды ұстады.
Қолға түскен адамды тінту барысында темекі қорабынан 2 дана гашиш, есірткі затына ұқсас оралған қағаз, сондай-ақ 2 ұялы телефон тәркіленді. Жәбірленушінің айтуынша, ақша бопсалау кезінде оның жанында тағы 2 адам болған. Қазіргі таңда қылмысқа қатысы бар қалған күдіктілер ұстау бойынша шаралар жүргізіліп жатыр. Аталған дерек Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 194-ші бабының 2-ші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеп тексерудің бірыңғай тізілімінде тіркелді. Күдікті өз әрекеттерін мойындады. Оған қатысты ешқайда кетпеу және тиісті мінез-құлық туралы бұлтартпау шарасы қолданылды. Қылмысқа қатысы бар қалған күдіктілерді ұстау бойынша жедел іздестіру іс-шаралары жүргізілуде. Қазіргі уақытта болған оқиғаның барлық мән-жайларын анықтау үшін қажетті тергеу және жедел іс-шаралар жүргізілуде. Өзге мәліметтер тергеу мүддесі үшін жария етілмейді. Қазақстанда тұңғыш рет Ақтөбе облысында мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған бірегей жоба іске қосылды. Ауылдық жерлердің тұрғындарына қалада тұруға мүмкіндік беріледі. Мамандар оларға тұрмыстық және коммуникациялық дағдыларды игеруге көмектеседі. Аталмыш жоба қалай жұмыс істейді? Айдос Мәлігұл айтады. Оңалтудың бұл түрі өз-өзіне қызмет көрсетіп, қозғалуға көмектеседі. Бұл пәтерде Шұбарқұдық кентінің тұрғыны тұрады. Нұрлыбек 30 жасқа толмаған жас жігіт. Бірнеше жыл бұрын ауыр жарақат алып, қазір әзер қозғалады. Бұл мүмкіндігі шектеулі адамдарға бір сөзбен айтқанда көп көмегі болады. Өйткені бұнда көп ауылда адамдар жатыр ғой қазір. Бір сөзбен айтқанда қарайып қалды. Олар білмейді мұндай мүмкіндік бар екенін. А мында келсе, мүмкіндігі шектеулі адамдар араласса, сөйлесе, өзіне орта табады, ашылады. Жаттығу пәтерінде өзге адамдармен қарым-қатынас жасауға және ешкімге тәуелді болмауға үйретіледі. Бүгінгі таңда бұл әлеуметтік оңалтудың ең тиімді әдісі. Оның ішінде мүгедектерді тәуелсіз өмірге дайындауға бағытталған білім беру жүйесі бар. Как правило, в доме у них очень сильно. Адам күнделікті жазайтын қарапайым нәрселерді атқара алады. Біз іс жүзінде көріп отырғанымыздай, олардың қимыл қозғалысы қиын. Сонымен қатар психологиялық жұмыс жүргізілуде. Жоба мақсаты тәуелсіз өмірге толығымен дайындау. Үшінші пәтерде арбаға таңылған жандарды қоныстандыру жоспарланып отыр. Олар өздеріне қызмет көрсетудің маңызы мен өмірдегі қажеттілігін түсінуі керек. Мұнда олар өз бетінше төсек салуға, жуынуға, тамақ дайындауға, сауда жасауға үйренеді. Образовательный курсов. Но если ты живешь. Мұнда курстар, семинарлар, үй шаруашылығы болады. Мүгедек адамды қоғамға әлеуметтендіретін барлық нәрсе қарастырылған. Біз тіпті арнайы ноутбуктерді де сатып алдық. Қазақстанда бірегей жоба Біріккен ұлттар ұйымы даму бағдарламасы аясында алғаш рет іске асырылуда. Оған әзірге 2 қала, Ақтөбе және Тараз қатысады. Грант осы жылдың соңына дейін есептелген, бірақ ұйымдастырушылар жобаны алдағы уақытта жергілікті атқарушы органдар қолдайды деп үміттенеді. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Александр Грабрев, ТДК Қыркүйек телеарнасы, Ақтөбеден. Батыс Қазақстан облысында су тасуы қаупі бар. Биыл қыс маусымы жауын-шашынсыз болғанымен көктемде су тасқыны болмайды деуге негіз жоқ. Өткен ақпан-наурыз айларында ылғал мол түседі деген болжам бар. Судың тілсіз жау екеніне аумақ тұрғындарының көзі әбден жеткен. Өткен жылы Шалғын ауылын су басып, бірнеше үйдің құлағаны баршаға ән. Алдын алу жұмыстары жүргізілмесе, былтырғыдай қызыл судан қарапайым халық зардап шегуі бек мүмкін. Өткеннен сабақ алған күшті құрылым көктемдегі тасқынды болдырмау үшін жан-жақты шараларды қолға алған. Көп ұзамай мұз жару жұмыстары басталмақ. Жол қызметтері жаңа қауіпті учаскелерді ерекше бақылауға алып, инертті материалдарды, қапшықтарды жеткізіп, техника бекітіп, сонымен қатар тиісті жаңағы жол белгілерін орнатып жатыр. Сонымен қатар қосымша су тасқынына қарсы шараларды қабылданып жатыр. Бүгінгі таңда мұз жару жұмыстарына жергілікті бюджеттен тиісті қаражат бөлініп, қазіргі таңда осы мұз жару жұмыстарын жүргізетін ұйымды анықтау бойынша конкурс жарияланды. Жаман айтпай жақсы жоқ, алда жалда су тасқыны бола алған жағдайда қалалар мен аудандардың әкімдіктері 138 елді мекенде күштер мен құралдарды және жауапты тұлғаларды бекіту бойынша жұмыс жүргізген. Төтенше жағдайлардың алдын алу және жою үшін барлығы 1054 бірлік техника мен 103 бірлік жүзу құралы, 130 бірлік мотопомпа, 1380 тонна инертті материал, 33865 дана қапшық пен әрбір су тасқын қаупі бар елді мекенге жауапты тұлғалар бекітілген. Сондай-ақ Батыс Қазақстан облысында Орал қаласының аумағында 2023 жылғы су тасқыны кезеңіне дайындық бойынша 2022 жылғы жазғы күзгі қысқы инженерлік жұмыстар жоспарына сәйкес Орал қаласының аумағында келесі жұмыстар атқарылды. Деркөл кентінің Ветелки ауылында су құбыру арналарын орнату бойынша жұмыстар жүргізілді. Деркөл кентінің Сарыарқа шағын ауданында су өткізу құбырлары жүргізілді. Құрманғазы көшесінде Орал дүкен аумағында су буландырғыш орнатылды.
Бугазерный кенті мен Серебрикова облында су өткізгіш құбырлар мен арықтар орнатылды. Жоғары аталған шаралар жыл сайын уақытылы өткізу су тасқаны кезеңде төтенше жағдайлардың туындау қаупын азайтуға мүмкіндік береді және қала тұрғындардың су тасқаны мен еріген сулардың әсерінен қорғауды қамтамасыз етеді. Қала халқы да бірнеше өзен жағалауында жатқандықтан сақтан басқа болмайды. Үлкенді кішілі өзен көлдерде аз емес. Бұл орайда сақтық шаралары әкімдіктің назарында. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабурев, ТДК 42 телеарнасы. Орал қаласының тұрғындары шаһар аумағында абаттандыру мен жаяу жүргіншілерге арналған жол төсеу, балалар және спорт алаңдарын салу, санитарияны қамтамасыз ету сондай-ақ өзге де демалыс аймақтарын дайындау сынды ұсыныстарын жергілікті атқарушы органға жолдай алады. Бұл мүмкіндікті халық қатысатын бюджет жобасы аясында жүзеге асыру жоспарланған. Жоба туралы тілші тарқатсын. Шахар аумағында тұрғындардан халық қатысатын бюджет жобасына ұсыныстар қабылдау басталды. Оның аясында қала тұрғындары абаттандырылуы немесе жөндеуден өтуі тиіс алаңдарды ұсынылады. Бұл арқылы халық жергілікті бюджет қаражатынан абаттандыру жұмыстарына қаржы бөлуге үлесті болады. Мәселен, 2021 жылы оралдықтар 38 жоба ұсынған. Оның ішінен үздік екеуі таңдалып, бүгінде тұрғындар игілігіне беріліпті. Ақжайықтықтар Шолық ватындағы тынымбаққа амфитеатр ашу, Айталиев көшесіне тротуар салуды дұрыс деп тапқан. Ал өткен жылы таңдалған екі жобаның сметалық құжаттамасы дайындалған соң бұйыл жүзеке асырылмақ. 2023 жылғы жоспарланған халқы қатысатын бюджет жобасы аясында 26 ақпан аясында өтінімдер қабылдау жүзеге асырылып жатыр. Барлық ақпарат Орал қаласы әкімдігінің интернет ресурсында жарияланған. Қала тұрғындарының коммуналдық мекемелер тарапынан жасалатын күтіп-баптау жұмыстарына көңілі толмайды. Бұл туралы жергілікті азаматтар әлеуметтік желілерде, шенеуніктермен өткен кездесулерде сан мәрте көтергенді. Қараша халық бұрын жасыл қала статусын иеленген Орал шаһарына лайықты күтім жасалмайды деген пікірде. Соңғы екі жылда оралдықтарға халық қатысатын бюджет жобасы аясында ұсыныстарын жүзеге асыруға мүмкіндік жасалып отыр. Қазір қала тазалығына мән берілмейді. Тынымбақтарға күтім жасалып жатқанын сирек көремін. Шаһардың жаңа аймағына көңіл бөлініп, өзге аймақтары қараусыз қалған сыңайлы. Халық қатысатын бюджет жобасы туралы естігенмін. Жоба арқылы тынымбақтар санын көбейтіп, халықтың таза жерде демалуына жағдай жасауға болады деп ойлаймын. Қалаға бөлініп отырған халық қатысатын бюджеттен бағдарлама бойынша біз осы қала тұрғындары болып белгілі осы қаладағы үйлердің алдындағы орындықтар және белгілі осы парктегі орындықтардың жетіспеуіне абаттандыруын осы қалалық тұрғындар болып біз сұраймыз. Кейбір жерде орындық, я болмаса мына белгілі домдардың алдында бала ойнайтын площадкалар жоқ. Тұрғындардың тілегі бір: демалыс орындары көптеп дайындалуы қажет. Мамандардың айтуынша, халық қатысатын бюджетке ұсынылатын жобалар құны 10 мың айлық есептік көрсеткіш мөлшерінен аспауы тиіс. Айым Сүлменова, Эльмира Рахмешова, Олег Писаренко, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы. Батыс Қазақстан облысындағы қоғамдық келісім кеңесі енді биылдан бастап ақсақалдар кеңесі болып өзгерді. Бұл туралы бүгін қоғамдық келісім коммуналдық мемлекеттік мекемесінің басшысы Медхат Қамбетов мәлімдеді. Достық үйінде Қазақстан халқы ассамблеясы жанындағы ақсақалдар кеңесі құрылатын туралы мәліметтер айтылды. Бұл кеңестің алғашқы жиыны осы аптада өтеді деп жоспарланып отыр. Бұл күнгі басқосуда қоғамдық келісім мекемесінің басшысы Медхат Қамбетов ақсақалдар кеңесінің құрылымы мен маңыздылығына тоқтала кетті. Сонымен қатар кеңесте қоғамдық келісім кеңесінің өткен жылдардағы жұмыстары қорытындыланды. Бұл жерде қоғамдық келісім кеңесінің жұмысы мынау халық пен қоғам мен биліктің арасындағы көпір іспеттес түйткілді өзекті мәселелерді осы жерде талдап талқылап билікке жеткізіп отыру болды. Шешілгенде тұстары болды. Өйткені пандемия кезінде өзіңіз білесіздер қаншама көп сұрақтар туындады. Жұмыссыз қалған азаматтар болды. Бала шағасын асырай алмай қалған азаматтар болды. Сол кезде осы біздің ассамблея мүшелері қайырымдылық керуендерін ұйымдастырып айтатын болсақ, сол 2 жылда 300 миллионның үстінде қаражат жұмсап қайырымдылық көмек көрсетті. 2022 жылдың өзінде біздің ассамблея мүшелері 117 миллион теңгеге қайырымдылық көмектерін көрсетті. Қорытынды отырыста бүгінге дейін жасалған жұмыстар нәтижесі жарияланды. Атап айтқанда, өткен жылы қоғамдық келісім кеңес мүшелерінің бастамасымен бірнеше орыс тіліндегі көше атауы қазақшаланса, тұрғындардың арыз шағымы негізінде көшелерді жарықтандыру, дәріханалардағы бағаларды бақылауға қатысты бірнеше реттік шаралар ұйымдастырылыпты. Сонымен қатар, жиында қоғамдық келісім кеңес мүшелері бірқатар ұсыныстарын ортаға салды. Мен облысымыздың сағат белдеуін бұрынғыша өзгерту қажеттігін ұсынамын. Өйткені біз географиялық белдеу бойынша
алдыңғы орындамыз. Сол себепті біз бұл мәселені шешу керек бізде ойлаймын. Бұл сұнысқа қатысты жиналғандар аталмыш мәселенің алдағы уақытта тағы да қаралатын тілге тиек етті. Ал осы аптадан бастап ақсақалдар кеңесі құрылып қызметіне кіріспек. Тарихта халқымыз билер кеңесіне, ақсақалдар көмегіне әділ шешім табу үшін жүгінген. Аталмыш шара сол ата дәстүрдің жалғасын табумен іспеттес. Алдағы уақытта ақсақалдар кеңесі қалалық ассамблеяның жұмысына көмек көрсетумен қатар ел ішіндегі әлеуметтік мәселелерді уақытылы шешімін табуына үлес қоспақ. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК ақыркек телеарнасы. Осы сәтке дейін келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Осы және өзге де ақпараттарды әлеуметтік желілерден немесе ttk42.kz сайтынан біле аласыздар. Келесі эфирде жүздескенше аман болайық.